Жамбыл облыстық аумақтық сайлау комиссиясы қазан айында өтетін парламент сенаты депутаттарының сайлауына дайындық жұмыстарын бастап кетті. Бүгінгі дейін өзін-өзі ұсынған 5 азаматтың құжаттарын қабылдаған олар туралы мәлімет тиісті органдардан алынып, заңға сәйкестігі тексерілді. Мұның барлығы күнтізбелік жоспарға лайық жүргізіліп жатыр. Демек, үміткерлерді 31 тамызға дейін ұсынады, сосын 12 қыркүйекке дейін оларды тіркейді. Әрі қарай 30 қыркүйекке дейін үміткерлер үгіт-насихат жұмыстарын жүргізеді. Олар аудан, қала және облыстық мәслихаттың депутаттарының кем дегенде 10%-ның дауысын жинау тиіс. Жамбыл облыстық аумақтық сайлау комиссиясына барлығы 7 адам мүше. Бұлардың барлығы тәжірибелі мамандар. Біздің сұранымызға сәйкес құзырлы мемлекеттік органдар толық мәліметтер бұл азаматтар туралы берілді. Бүгін біз енді өз-өздерін ұсынған осы 5 азаматты осы заңда көрсетілген сенаттың депутаттарына қойылатын талаптарға сай екеніне көзіміз жетіп отыр. Сондықтан біз оларға қол қою парақтарын беріп отырмыз.